қосында да үздіктер қатарынан көрінді. Солтүстік қазақстандық жас теннисші Өзбекстанда өткен халықаралық турнирде сәтті өнер көрсетті. Бүгінгі таңда Азияда 29-шы, ал Қазақстанда 10-шы сатыда тұрған Мадина Омарованың жетістігі жайлы арна тілшісі Дана Сәлімқызы толығырақ баяндасын. Мәдина Омарова 14 жаста, тенниске ден қойғанына 8 жыл. Үлкен спортқа әкесі жетектеп әкелген екен. Мәдина әуелден Нұр-Сұлтан қаласында жаттыққан, кейін Петропавлда теннис орталығы ашылған соң осында ауысыпты. Қазір өмірімді спортсыз елестете алмаймын дейді. Бүгінде ол түрлі облыстық, республикалық, тіпті халықаралық жарыстарда топ жарып жүр. Жуырда ғана Өзбекстанда үлкен теннистен өткен халықаралық жарыстан жүлдемен оралды. Турнир проходил 7 дней. Өзбекстанда өткен жарыс 7 күнге созылды. Қарсыластарымның барлығы мықты болды. Алғашқы күндері Тәжікстан, Ресей елдерінің теннисшілерімен сынға түстім. Жұптық ойында мен бірінші орынға ие болдым. Кейін 3-ші, 4-ші орындар үшін өткен жекелей сында өзбекстандық София Хига есімді спортшымен бақ сынастым. Жерлесіміз жекелей сында да басымдық танытып үздік үштікке енді. Жалпы Азия теннис федерациясы ұйымдастырған турнирге елімізден бөлек Тәжікстан, Өзбекстан, Ресей мен Пәкістаннан 60-тан астам теннисші қатысқан. Теннис такая вещь, который... Үлкен теннис жекелей және жұптасып ойналатын спорт түрі. Яғни теннисшілер екі мәрте сынға түседі. Ташкентте өткен турнирде Мадина екі кезеңде де жақсы нәтиже көрсетті. Бұған әрине төзімділік пен табандылықтың арқасында жетіп отыр. Біз бұнымен тоқтап қалмаймыз. Әлемдік жарыстарда да өнер көрсетіп, жоғары нәтижеге жетуді көздеп жүрміз. Енді Мәдина Омарова бапкермен бірге алдағы уақытта Ақтөбе қаласында өтетін жарыстарға қызу дайындық үстінде. Дана Сәлімқызы, Қазбек Қарықбаев, муниципалдық телеарна.